Бұл үйде қазақ киносының жан себілі Қазақстанның халық әртісі Қасым Жәкібаев және жасын ғұмырын тәуелсіздік үшін тәрк еткен азамат Қасымұлы тұрды. Жүрек сөзінің бүгінгі бағдарламасында шаңырақтың от анасы Нұртай Сартайқызымен әңгімелесеміз. Қалыңыз қалай, апа? Денсаулығыңыз қалай? Шүкір тауып алам, ақырында байтыр Құдай деп. 83-ке келдім, 84-ке кетіп баратырмын. Ақырында байтыр Құдай деп. Қасым атамен қанша жыл отастыңыздар? 56 жыл. Таныстық қалай басталып еді? Екімізде бір районның баласымыз, тумасымыз. Мен Ұзынағаштан ол суқоны комбинат дейді, қарға алған. Сон жолдастарына келдіріп, сөйірде таныстық қой балам. Сонда танысқанда ол 26-та, мені 18-де екен. Әңгімелі, со әңгімеден әңгіме шығып жұрып, ол да жетім, мен де жетім. Ауының әкесі әскерден кеме алым, мен де әкем әскерден. Шешемді жерде қайсы бұл көткен, сонан оның қарындасы мен есі бар екен кішкентай, өзі асырап аға. Оны дегдонға бердіп, бермей, өзі асырап. Сонда соларға басейі болайық деп, екеніңіз келісіп, қосылдық қой бала. Оларды өсірдік, қызды күйуге бердік, ұлды оқытып, үші образование беріп, оңды үйлендірдік. Өзіміздің балаларымыз болды ақырындап. Сонда оны мен ана жаңақ танысқанда, қазіргі балалар қайда сезінің кімде білмейіптік қой. Бар айтқаны маған айтып, Бішкекке қасырылға барып қайтып көгінен алып кетем деп. Оны қасырылың не секен қайдан білейін. Келісіп, сон кегенің кейін алып кетті, соның үйге кегенде бірақ білдім әртіс екен. Үйге кетем, анау мұнау дегенде осы әмін апайым мұнау. Жамал, драмтеатр істейтін Жамал деген қалғаға жақай шығы барып алып келді ғой жолдастар. Әмін апай, солар кейін көргенде мен әртіс екен сонда бірақ білдім. Кетем, ойбай кетем деп, ойбай ессіп, бой бермей Әмін апай. Мен айтам ғой енді, екімізде де әкеде жоқ, шеше жоқ, қайтып адам боламыз. Мен сендерге әке болам, шеше болам деп. Әмен апай ма? Әмен апай. Ана комиссия ағай тірі ол уақытта, комиссия ағайда талды ұғырандық болады. Сол кісі әке болды бізге, мына кісі шеше ана болды. Маған білмеген дүйретті, үйге келіп, қалымыз, жағдайымыз біліп, тұрап тұратын. Оғыз сол уақытта сол бір қарқа жетпеген, мен 18-де. Екеуміз қатар қарты айтық қой. Үйде қасеке әлгі премьері болғанда неткенде кешіп қаса үйгенде үйіне барып ұзбандайды. Әй, әлі келді ма? Келсе, не туда папал деп маған жауап берді. Кемесе, арғыра сөйлесеміз қой деп, переживайте ететін байқысы. Демі біткенше сөйлесіп қалдық телефонменен. Бұл үсі көп адамға жақсыз істеді ғой. Бұл үсінің еңбегі деген, бұл үсінің адамгершілігі деген, бала шағасында жақсы тәрбиелі жақсы болды. Комиссия ағатылды ерте кетіп қалды. Сонысы, мұна кісі. Осы театрдың мұна, балалар театрдың анасы болды. Балаларға үй алып беріп, осы үсінің жолын әлі сақтап жүрген шәкірттер бар. Роза Шырбекова, Лида Кәденова. Қасым атаға келейікші, ол кісі қандай адам еді? Енді көз көргендер мінез шатақтау болған деп айтыпты, иә? Иә, мінез. Бабын қалай таптыңыз сіз? Ұстамсызда болатын кішкене. Сөздің аяққа несін нетпей шап ете түсетін. Соның кейін барып, жар сағаттан кейін жоқ болып қалады. Түк білмеген, түк істемеген дей боп, әңгімесін айтып отыра бер. Түсінбей соны кейін түсініп, ей жарайды, қойып қойды. Шатақ, өте шатақ болады. Ал енді сүрінген кейін түк білмегенде тез қайтатын. Сонысы мен 56 жыл тұрдық қой. Жақсы адамның ашуы, шай орынға кеткен шетеде. Еңбек қор болатын сүрінген.
ал энди эмгек корбогонда өзүн жумушуна кене. Үйгө бир бөлкөн ана келмеди го, маган сенди ма, билмейм айтып сол. Сондай адам болот. Ия балам, мен сону күйүн жаңа бир аңы айтайын саган. Газеттен бир макал окуп өзүм газ журналы басатын, Здарев Секадас деген сол газ журналы басатын. Содан әлі біздің неміз бар, кітап оқымасақ, газеті оқымасақ, біз ашпыз. Сол газеті оқиым, әлі оқиым. Жас алаштан оқиым ба, жоқ алтын босағдан ба. Енді барлығын айтуға көп, автордың бір ауыз сөзін айтайын. Бір Корея дейді мектептің қасына келіп, күнде әлгі әнұран айтқанда бейді қолымыз. Айтып, не тұрады, сөйлесіп, жөн сұрасып, сонда кісі айтты дейді. Құдайым азансыз қалдырмасын, азансыз қалса құдайсыз қалдырмасын, әнұрансыз қалдырмасын, отансыз қалдырмасын деп. Құдай қараңызшы балам, қарттардың, бұрынғы қарттардың сөзі. Мынау деген сұмдық өнеге сөз қой балам, иә? Енді сол айтпақшы енді Құдай қатауба, мына егемендігіміздің арқасын, менің арқасын әйтеуір шалдығы халық артысын де берді, орнында берді, парасат, құрмет, тарлан, барлығын. Ал енді қайтқанына 10 жыл болып қалды үйге. Әрбір танымал тұлғаның артында сабырлы, салмақты, оның бабын келтіріп отыратын әйел адам отыратыны заңдылығы, иә? Енді Қасым атамыз жалпы қазақ киносының ғана емес, кеңестік киноның да кеңістігін бағындырған адам ғой. Енді ондай адаммен өмір сүру сіз үшін қиын болды ма, әлде жеңіл болды ма? Ой, қиын болды деп айтсам, соныз көбірек болар. Қиын болды. Ол ана гастрольге барарда, командировкаға барарда жинау керек қой. Иә. Ине жіпке дейін алады. Сон барлығы мен жинаймын, ана жолдастар айтады, мақтайды. Қасымаға да ине жіпке дейін. Бір күн кейде айтам, қазан тала кетсінші деп. Кейде өзі отырып, дайындалып отырғанда, бірдеңкеге айтып қойсам, тақша тақ боп қалады. Көңіл бөлме деп. Сондай-сондай болды бұл. Жалпы енді отбасында қандай жар, қандай әке еді? Дұрыс отбасы болдық. Ешкімге салмағым, салдырғамыз жоқ, ешкімге жалып жеткеніміз жоқ, өзімізбен өзіміз, не болса да өзімізбен өзіміз көріп отырдық. Барлық өзіміздің басымызда. Жақсылықта болды, қиыншылықта болды балам, барлық басымызда өтті барлық. Көз көргендер, әріптестері айтып жатыр, иә? Қанша қиын жағдай болса да, тіпті ұлы азамат қайтыс болғанның өзінде де ол кісі жаңағы үйіндегі қайғыны жұмыс орнына алып келмейтін. Сахнада әртіс ретінде өзінің жаңағы міндетін атқаратын деп. Ал үйдегі қайғыны қалай жеңдіңіздер? Құдай барлығын берді бізге, шынымды айтайын. Денсаулықта берді, шалға талантта берді, еңбекқорлықта берді, барлығын берді, балада екіл берді, тап-таза айбат. Жеткізе алмай қалдық па, жоқ болмаса, қазіргі арманым сол балаларды өзіміз жеткізе алмай қалдық па деп ойлаймын да. Енді бізде үйде қонақ көп келетін. Әлі күнге дейін бір-екі адам келмей қалса, біз уже ешкім келмей қалды деп көңіліміз түсіп қалады. Күндіз болды ма, түн болды ма, бәрібір қонақ түсіріп алып келеді жолдастарын. Мысалы мынауына қасеке жалғыз телевизор кино емес, радиода. Сонда біз қосылғанда 20 жаста бұл радиоға Ерден атаның ертегін жазады екен. Сонда Әбілақат Есбай бір редактор, Шәмші Қалдаяқов музыкасын жазады. Роза Бағланның өлеңін айтады. Қасеке ертек оқиды. Сонда Шәмші Қалдаяқов көрдім балам. Жақсында көрдім, жайсаңдарды адамдар көрдім. Шәмші Қалдаяқовпенен Әбілақат Есбай ағай көп. Әбілақат Есбай өте мәдениетті сондай адам екен. Шәмші екеуінің ақылын айтып, үйде отырып, шайын ішіп не. Мұқағали да болды осы үйде. Осы үйде болмаған адамдар, енді драмтеатрдың әртістер болған жоқ. Бала театрдың барлығы әртістер болды. Барлығы болды. Жазушылар да болды, барлығы болды. Сонда
енді айтуға қиын деп. Айта алмаймын, айтсам, бірек ауыз айтқанын кейін жүрегім жаман бол. Азамат балам 17-18 жасында енді Совет өкіметіне өкпелеген тұстары болып, сонан бұл бізге айтпай, шетелге кетем деген несі болды. Ойыма? Иә. Оның өкпесі бұлай болын. Ол Азамат 6 жасында барған мектепке. Жолдастар кетіп баратып, мен де қалмайын деп. Сонан өз сөзді ұғып, шешіп сөйлейтін бала болатын. Сонын үшкөлге алмай қойын мектепке. Директорын апар дейді. Директорын апар бұл күліп, ол уақытта жетіге мейді алмаушы еді қой. Ой, бәрекелді деп шығарып салды, орысша айтады. Соғын шыққаны кейін маған айтады. Мама, сен түкті түсінгі жоқсың, алмайым деп айтты. Ана сөзін байқап қарасам енді, шында да әзір бейіл алмаймыз деген сөз айтты. А мен оны түсінгім жоқ мақтан. Сонда айтады, сонда 6 жасындағы бала. Кітапты көп оқитын, нелерді көп оқитын, саяси кітаптарды, запрет кітаптарды көп оқитын. Ақсайда қара базар болатын, сон запрет кітап, сон алысып көп. Сонан баланы жақсы оқып жүрдік. 8-ден арғы 9-ға бармайсын деп шығарды ғой. Сонда негізгі мақсаты не еді Азаматтың? Сонан бұны жұмысқа да алмады, ары қарай оқуды алмады. Сонан бұл өкпелеп, шетелге кетем деп не жазған, листовка жазған. Мен осындай жетсем, мені неден шығарып жүреді деп. Енді өзінің мақсаты бар болды. Мектептен шығарып жүреді, сонда? Шығарып жүрген жоқ, ұсталып қалды да, сонан жатқызып қойды. 6 жыл түрмеде отырып, сонан алды. КГБ-нің түрмесінде жатты. Тергеді ма сонда? А? Тергеді ма сонда? Тергеді, үйден кеп. Сонда үйден әлгі несін тапқан, мынандай өзінің мнениесін жазған екен. Соны көршіміз айтады. Тінтегенде біз жұмысқа кеткен жалғыз өз болғанда алып КГБ-нің адамдары келіп. Сондай дейді, листовкадан ұсталған ғой. Сонда КГБ-нің адамдары көршін шақырып алып, көрші әйел айтып алмаған. Анау листовкадан болған жеңіл болатын еді дейді. Үйде дейді, мынандай өзін жазған несі бар екен, төсегінің астына тығып жүрген дейді. Соны құрту керек еді дейді. Сол менен бұған әлі. Шүйлікті? Иә. Шүйлік арызда жаздырған жоқ, қайтып бастап, Мәскеуден барлық жерден кеп, қарап, ауруханаға жіберді. Жетіп, иә. Бізде политиски жоқ, бізде аурулар деп. Иә. Басында ауру бар деп. Иә, иә. Сөйтіп. Оны бізге келеді, ерден сұрайды. Соны кейін неге бердік қой, архивке кірдік. Сонда архивте өзінің айтқандары бар осы қалада. Сонда айтады өзі, мен кеткім келіп осындай неге бардым. Мен сендер Совет өкіметіне риза емеспін деп. Соның кейін маған түсіме кіреді, мама, мен ақжейдем қайда, ақ дипломындағы бармайсың барды, аттестатындағы бармайсың. Соны ақталды ғой, ақталғаннан кейін ақталды. Кейін Совет өкімет құлағанда ақталды, сонда архивке кіріп, неткенде сонда Латиполла бірінші күні мен бардым, мен құлап қалдым, оны мен жібермей қойды. Латиполла күнде барып. Сонда айтқаны бар екен Азамат. Бәрібір өздеріңнен өздерің құлайсыңдар Совет өкіметінде несінде. Өтірік айтасыңдар, өтірікшісіңдер. Бұл сонда қай жылдар еді? 18 жаста бар болған. Сонан кейін ақталды, ақталған кейін мысалы мына былтыр Мәмбет Қойгелдиев тарқшы бар ғой. Иә. Сол кісі звондайын маған, апа, үйге келсек бола ма дейді. Иә, болады. Не жағдай десем, апа, бұрын енді көріп жүрген, бірақ сенбегем дейді. Қалай? Мәскеуге барып, ана бұрын қуғын сүрген мынау айтма кімдер шелгі. 37-38. Иә. Дулат, солардың несін көрейін деп архивке кірдім дейді. Кіргізді дейді, архивке кірді. Сонда қуғын сүргіндердің списігінде Азамат жүр дейді. Сонда ғана сендім дейді, оға дейін сенгем жоқ дейді. Сонда сен
сұрадым деймін азамат, на берші деп, соны алып қаратты, ақталмаған. Бізді ақталған қойын, біз мұна ақталған анаяқты, оны мен білгім жоқ қой, білсем ақтайтын едім қойын. Енді сонда, ол, сонда ана, мәмбетті айтады қой, апа ол, енді қайты мен де, ақшы ақтату керек қой десіп, бермей қой деймін андай. Сонда ана, үйден әкеткен барлығы, үйде бір суреті үлкейгенде, кішкентай күнде қалған, үлкейгенде бір сурет жоқ, соны бар. Барлық сонда, сол, Мәскеуде жатыр екен. Сонда ғана бұны сендім дейді ғой Мәмбет айтады. Сонда ана бұрынғы әлгі өзіміздің ана нелерші, Мұржа Дулат, Мағжан Жұмабай, өз Мағжан Жұмабайдың сондай несін жақсы көреді. Сонымен кітап сұмдық оқиды. Сонда ол көзқарасын, пікірін, ойын отбасыда отырған кезде айтпап еді сіздерге ұсталғанға дейін? Жоқ, айтпайтын, бірақ маған бір рет айтты, мама, мен бір рет, сонда бұл неге де парк күлтіреге жазыпты. Сон бір күн барсам деймін, мен жазған сыпырып жатыр дейді әлгі, сыпырған шал. Сон шалдан сұрадым, ойбай, мынау не деп айттысым, сон шал айтты деп, ай, мұндай көп қазір деп айтты дейді, мұндай көп балам. Мен оны отқа жаға саламын, балалардың ойыншығы ғой деп айтты дейді, бірақ шал сөйтіп. Соны көне, жалғыз мен емес екен, мен де несем, өз милицияға да барып сол уақытта, мен кетем маған. Сөйтіп жүріп ұсталып, 6 жыл түрмеде жатып, бәрібір өздеріңнен өздерің құлайсын, совет өкіметінде несінде. Өтірік айтасыңдар, өтірікшісіңдер. Жуындырып, иманын айтқызып кеңсе, өлгінде бермейміз деп. Әйтеуір сұрап жалым жатып алып, үйге әкеп кеңсе қайды. Бұйырғы келген адамдар шықпайды екен ғой. Арал айтады ғой, Азамат айтады ғой. Бұйырды Буковскийде жатқан дейді. Қазір енді аралыңыз қасыңызда. Құдайға шүкір аралым қасымда. Бұны дұрып кетіп, бұны да. Осы бізге сондана сұрақ қапарады ғой менде, ана Калиндегі, Дзержинск Калиндегі. Өкіл салатта жұмысты апарады, өздері жазып-жазып қояды. Қол қой дейді болды, сұрайды, анамынан сұрайды да, сон қол қой дейді, қол қой, не айтып, не қойғаныңыз білмеймін. Сонда Ләтип ол айтады ғой айтқандай. 5-6 жолдастарынан сұраған екен дейді, біреу жаман айтпаған дейді Азамат туралы. Елден сұраған оларды жаман айтпаған дейді. Сол өзімізден сұрап анамына осы. Кетті ғой айтып. Қазір ақталды. Енді ол кезде расымен-ақ жаңағы кеңес өкіметінің қылышынан қан тамған кезі еді ғой. Сәл бір жай ғана қалжыңдап бірдеңке айтудың өзі үлкен бір кәдімгідей дауға ұласып кететін. Ал сол кезеңдерде мысалы Қасым ата қайда болды, қайда жұмыс істеді, жұмысына бір әсер еткен жоқ па? Мысалы бір сахналардан алып тастау деген сияқты, шеттету деген сияқты. Жұмыстан шығармады ма? Шығарды. Квотпен шығарды. Квот деген білесіңдер ме? Ол уақытта квот деген үш жерге жұмыс қалмайтын. Ана бұны енді оның КВ-ның несі бар екенін де жоқ екенін де білмеймін, бірақ енді өзі Азаматты қойып келгеннен кейін бұл неге бару керек екен әлгі. Гастрольге бару керек, Азаматты қойып, бүгін қойып ертесіне сол гастрольге кішкене шіңкіреп барса, режиссер неғып кешіктің, неғып неттің деп, нағып шықпелің деп, сонан оның мінезді шатақ, екеу соқ келіспеу. Сонан үйге қайтар кетейіңі бар, жұмыс істемейсің деп. Сон ертесіне мен бардым, сен кешірім сұрашы, мен не енді шығарады ау деп сөйтеді. Режиссерден сұрадым, айтпай қояйын енді. Маған, мен коммунистпін, маған жаман сөз айтты, мен кешірмеймін деп. Сон қолында документін берді, квотпен. Сонда қара жұмыс істеді, мына үйде медеуді салды. Сон медеуді салып жүр, қасымызда, біз үшінші ең емді қазір Нұрмақова, Советскийде тұрамыз, Төлеудің астында. Сүйірді жанымызда бір автомобиль жасайтын ба, завод болды. Соған кірді ғой. Сонда бұл жақсы істеп жүрді, қолынан барлық келеді оққан. Сонан театр қайта шақырды бұны.
театр емес күйіне шақырды. Сөйтіп бармайын де, барам десе, ана директорлер шақырып айтты. Әй, сені тағы шығарып жүреді. Біз сені мастер жасайық деп жүрміз, барма деп. Сонан театр сағынған, өнерін сағынған кетіп қалды ғой. Сонда 9 жыл кино студиясында жұмыс істеді. Одан кейін театрына қайтып барды. Олай Совет үкіметінің барлық Украинада түсті. Мәскеудің Мосфильмде дерсуызлы барлығын главный рөлдер ойнады. Енді сіздің әңгімеңізден бүйтіп қарап отырсам, Қасым ата Жансебілді ойнаған кезде бір азаматтың тағдырын ойнаған секілді. Кинода да не деді осын өзінің тағдырын ойнаған сияқты. Әке тағдыр деген спектакль болған. Ой, сұмдық спектакль болған. Сонда да бір ерке баланың атасының несін ойнаған. Атасын Байділдә Қалтай ойнаған. Анасын Күләй Мұрат Әлиева ма, сол ойнады Қасек үші. Олар ойнағанда офшы билет табылмайтын. Сонда бұл, отызға келіп қалмағанда баланың рөлін ойнайды. Сонда да өзін тағдыр, бірай қарашы. Оның кейін, мына Жансебіл, оның кейін бір қазақша дәнекер дейді, орысша месті дейді. Осы 12-сінде туған күні өзім. Сонда арал айтады ғой кешек, программдан көрдім. Соны қайта-қайта береді. Сонда көрдіңдер ма, көрмедіңдер ма, баласымен келін қайсып болып кетеді, кішкентай немересімен қалады екен. Соны немересін шомылдырып, сиыры бар, шөу мәз болып жүреді, бір күн ойына келеді, қартайдың. Мына баланы бір, баласы жоқ бір туысқандар бар, соған барайын, берейін, алмады, оқытан, етеді. Соған беріп келеді ғой. Сонда үйге келгенде сиырға айтып келеді, нетеді, отта жағылмай нетпейді. Сонда қарасаң, өзін өмірді ойнаған бала, адам. Өзін өмір болса да қиын тағдырды ойнаған. Қиын тағдыр. А Жансебілде офшы азамат өзіміздің. Ол уақытта Жансебілде уже ішімізді толып тұрған ғой барлығы. Барлығы ішімізді. Ешкімге де айтқызбайды бізге. Әуел мүйігі алып келген еді азаматты. Ешкімге Ауғанстаннан алып келді. Көмгенде де ешкімді апарғызбай. 83 жылға қайтыс болды. Ал соның кейін 3 жылдан кейін өздерінен өздері құлады. Өзіміздің балалар. Міне балам. Мүмкін сол азаматтың сол кездегі ұстанымы, сол кездегі жаңағы бас көтергені кейінгі жастарға бір ұран болған шығар, иә? Мүмкін. Енді жалпы Қасым ата өмірдің кермек тәмін көп татқан адам ғой. Біз қазір бір ауыз сөзбен ақ өмірде қиындық көрген адам деп бір ауыз сөзбен ақ сипаттай салу бізге оңай. Бірақ сол кезеңдегі қиындықты қалай жеңдіңіздер? Құдай қуат берсе, жеңеді екен ғой бала. Енді сонда бізге әйтеуір үміт болды, қайтып келеді деген, не болады деген үмітпенен. Үміт арқалап келеді анау-мынау деп, иә. Азаматты алып келгенде Қасеке танымай қалды. Азамат емес дейді. Өзім үнілерім, бауырларым келді, солар аралшымыз азамат дейді. Сонда Қасеке өлілгенше азамат келеді деп. Сенген жоқ өліміне? Азамат бір жерде келеді деген неменің кетті ғой. Ал енді қиял ғой, енді арал екеумізді айтамыз ғой. Азамат мүмкін бір жерде шығар, келетін шығар деп. Біздің де сол үміт, сол үміт бізді арқалатып әлі осы үміт жетіп жүргеніміз. Мынау әлгі үмітіңіз үлмесін деген Алла таңдап берген несі бар ғой енді. Аққа Құдай жақ, әйтеуір. Ақтап, құламау, мына еркіндік бізге босқа келген жоқ қой балам. Мысалы, Әлихан Бөкейхан, Жақып, қанша біздің бетқұстарымыз барлығы. Сонда бұларды ұстамы, бұлай кішкене ақылы бар, несі бар,
адамдарды құрта беру керек екен. Солар кетті. Мысалы, азамат туралы талай адам кетті. Азамат сияқты. Онда босқа күн жоқ. Оның кейін мына ең соңғысы мына 90 болды ғой. 90 болды. Міне, Алла Тағала бәрібір береді екен ғой. Қай уақыттан ата бабамыздың барлығын аңсап келген есін Алла Тағала айтыр. 100 жыл болса да, 300 жыл болса да бір берді. Енді осы мені кейінгі жастар ұстап қалса болды ғой. Ұстап. Ауыз бірлік болсын, айтыр, тірлік болсын. Оның ой арманы да азаматтың сол егемендік болу керек. Бізде егемен не жоқ, әлгі. Свобода слова, свобода жоқ деген мен. Оқыған барлығым, мысалы, Азия, мынау Әнвар Әлімжановты оқыды. Мағжан Жұмабаевты, Олжас Сүлейменовтің Азиясын оқыды. Соның көшпенділерді. Соны өлім түрмеде жатып сүйрік алдырып оқыды. Мені балам, сонда 16-10 жасында сонда менен айландырған бол бала. Сондықтан мұны азиат дейтін балалар. Орыстың балалары азиат дейтін. Енді әлгі 100 жылда бір қайтып оралады екен ғой. Солардың әрі қонды ма білмеймін. Сол енді әлі күнге дейін сол әлгі үміт бізді жетелеп осыған құрып кетпейін, енітпейін, енді әйтеуір өзіміздің ұстамдығымыз да бар. Үмітпенен. Бәрі бір азамат келеді деген ойменен. Азамат өліп қалса да әкесі келеді деген немен кетті. Өкінішім айтып отырмын ғой балам, өкінішім бар көп, өкінішсіз құдай. Өзіміз жетім өстік мысалы, не ана, не шешенімді шыққандайын тәрі. Оның кейін айтып құдай барлығын беріп, сонда ойлаймын ғой. Осыларды оқытпай-ақ, бауырым айтушы еді, нетпей-ақ, осыларды жөндеп ұстаймай қалдым ба, өкінішім, осыларды жеткізем адым ғой деген. Тек іштен кеп оқымысты болмай нетсе де өзім қасымда бір жүріп, тірі жүріп, бала шағасы болса деген арман сол. Өкініш көп қой бала. Енді Қасым ата сияқты жаңағы қазақтың маңдайына біткен азаматпен отау құрдыңыз. Азамат сияқты ұлыңыз елдің ертеңін ойлаған ұлыңыз болды. Бұның бәрі бүгін, мысалы, бізге айтуға жеңіл болғанмен бұның бәрі тарих. Сіздердің шағын ғана отбасыларыңыздан қазақтың бүкіл киносының тарихы, бүкіл жаңағы қазақтың тарихы жасалып кетті деп есептеймін өз басын. Сондықтан да аман жүріңіз әрдайым. Сізге барлық жақсылықты тілеймін. Рахмет балам, сендерге де. Отбасыларың аман болсын. Біздің тағдырымыз ешкімге бермесін. Отандың мына нелеріңді өздерің жақсы ұстап. Мына бегемендікті енді ешкімге бермеңдер. Ауыз бірліктерің бір болсын. Соның кейін біз ана жетім өстік қой, онша біз ұруға бөлінгенбе, бөлінгенбе жоқ.
сол ұру деген бәлі соны қойындар да, бір қазақпыз деп, егі мен ата-бабаларым, ана, өздерің Елім-ай деген кино көріп жүрсің. Сол Құдай сондайдан сақтасын. Енді ондай болмасын. Сол бала. Жақсы апа. Аман болыңыз сізде. Деніңіз сау болсын. Әрдайым осы ақ орамалыңыз кірлемесін, аман жүріңіз. Айтсын, балам, жолдарың болсын. Рахмет. Отбастарың болсын. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.